Кеш жарық. Еліміздің басты ақпараттық арнасы тікелей эфирде өз жұмысын жалғастырады. Жарияшы Дастан Мүрсәлім, Сурдодармада Самал Жантемір. Ел экономикасына 2,7 триллион теңге салған 220 инвесторға құқықтық көмек көрсетілді. Нәтижесінде инвесторлардың мемлекеттік билік институттарына деген сенімі артқан. Бұл жайында мемлекет басшысының қабылдауында болған бас прокурор Берік Асылов айтты. Құқықтық көмек көрсету және шетелде жасырынған қылмыскерлерді іздестіру жөніндегі халықаралық ынтымақтастықтың арқасында бірқатар резонанс тудырған қылмыстық іс бойынша күдіктілер ұсталып, елге қайтарылды. Активтерді қайтару мәселесі бойынша Еуропа кеңесі, Интерпол және басқа да беделді халықаралық ұйымдармен өзара түсіністікте қол жеткізілді. Бас прокурор сондай-ақ азаматтардың конституциялық құқықтарын қамтамасыз етуге бағытталған шаралар туралы баяндады. Президент елімізде заңдылықты одан әрі нығайту және азаматтарды, соның ішінде кәсіпкерлерді қылмыстық элементтерден қорғау шараларын қабылдауды тапсырды. Қуандық Бишімбаевқа қатысты сот әділ шешім қабылдайтынына күмәнім жоқ. Дүйім жұртты дүрліктірген іс бойынша құзырлы орган объективті түрде үкім шығаруы тиіс. Сенат төрағасы журналистердің сауалына осылай деп жауап берді. Мәулен Әшімбаевтың пікірінше, сот пен жоғарғы сот басшылығы халықтың алдындағы жауапкершілігін жете түсінеді. Қазір барлығы да процестің объективті, әділ және заңды өтуіне мүдделі. Сондай-ақ сенат төрағасы қоғам әйелдерді озбырлардан қорғауды талап ететінін атап өтті. Заң мен тұрмыстық зорлық-зомбылықтың алдын алу шаралары ахуалды түзеуге септігін тигізеді деді. Премьер-министр Олжас Бектенов бүгін жұмыс сапарымен Түркістан облысына барды. Үкімет басшысы алдымен Қожа Ахмет Ясауи кесенесіне аялдап, тарихи нысанда жүргізіліп жатқан ғылыми зерттеу жұмыстарымен танысты. Одан кейін бірнеше әлеуметтік экономикалық маңыз бар нысандарда болып, құрылыс барысын бақылады. Үкімет басшысы алдымен ЮНЕСКО-ның дүниежүзілік мұра тізімінен Ясауи кесенесіне барды. Соңғы 3-4 жылдан бері тарихи нысанның қабырғалары тұзданып, сыз тарта бастаған еді. Соның себебін анықтау үшін былтыр мұнда ғылыми зерттеу жұмыстары басталған болатын. Ғылыми реставрациялық жұмыстар әлі де жалғасуда. Қазір кесенеде сыртқы орта мен климаттық факторлардың әсерін өлшейтін датчиктер орнатылған. Ылғалдану мәселесі, тұздану мәселесі, жалпы кесененің тұрақтылығы, жер асты сулары, түрлі-түрлі сонда әсерлердің барлығы да кешенді түрде ондаған бағыт бойынша зерттеліп, нәтижесі алынып, жалпы болашақта кесенеге қандай бағытта реставрациялық жұмыстар жүргізу деген мәселе шешімін табады. Үлкен ауқымды зерттеу жұмыстарын жүргізіп, қазір жұмыс біршама деңгейге дейін жетті. Қожа Ахмет Ясауи кесенесі ол тек қазақ халқымыздың емес, бүкіл адамзаттың асыл мұрасы, сондықтан оның тарихи келбетін сақтауымыз керек. Біздің ортақ міндетіміз, сондықтан үкімет тарапынан да қолдау болады. Мемлекет басшысы тез тапсырма берді. Қазір зерттеулерді дұрыстап өткізіп, нәтижесін алып, осыны шара қабылдау керек. Түркістан облысында ұзындығы 12 мың шақырымнан асатын 3147 канал бар, бірақ оның көбі әбден ескірген. Олжас Бектенов өңірдегі ағын су мәселесіне жауапты Тұрансу мемлекеттік коммуналдық кәсіпорнының жұмысымен танысты. Кәсіпорнының балансында 18 су қоймасы, 3 су торабы, 3 магистральдық және 103 шаруашылық канал бар. Су тапшылығын болдырмауда каналдарды толық бетондаудың маңызы зор. Жалпы соңғы 5 жылда өңірде 245 шақырым канал бетондалып, 1100 шақырым қашыртқы тазаланған. Нәтижесінде 61 мың гектар суғармалы жердің жағдайы жақсарған. Алайда үкімет басшысы халық су үнемдеуді үйренбей, тапшылық мәселесі шешілмейтінін жеткізді. Ең бастысы, бірінші кезекте біз суды үнемдеуіміз қажет. Су үнемдеу мәдениеті болу керек бізде. Оны қалыптастыру керек. Бұл үлкен маңызды міндет. Сондықтан барлық мекемелер соған атсалысу керек қазір. Сапар барысында премьер-министр Қосқорған су қоймасында болды. Жергілікті билік өткен ғасырдың 80 жылдары салынған нысаныңда тозып тұрғанын жеткізді. Бұдан бөлек үкімет басшысына жылдық қуаты 20 мың дана өнім шығаратын трансформатор зауытының жұмысы таныстырылды. Одан кейін Олжас Бектенов Кентаудағы жылу орталығына барып, жиістен шығатын жылу қазандықтардың жұмысын бақылап, кемшілікті жоюды тапсырды. Қосымшада да екі қазандығымызды 25 жылы қайта құру жұмыстары толық аяқталу көзделуде. Бүгінгі таңда станциямыз 4 қазандық тұрақты жұмыс атқаруда. Сыртқы ауа температурасына сәйкес, температура гидравлика кестеге сәйкес
жылу өндүрүдөбүз. Түркістан облысына жасаған жұмыс сапарының соңында премьер-министр елімізде баламасы жоқ халықаралық деңгейдегі ескі кесу каналының құрылысымен танысты. Алайда жауаптылар қаражат тапшылығы жобаның толық жүзеге асуына қол байлау болып отырғанын жеткізді. Ол үшін қосымша 3 миллиард теңге қажет екенін айтты. Жағдаймен жете танысқан Олжас Бектен үкімет көмектесетінін айтып, Орталық Азиядағы үздік спорт кешенінің құрылысын биыл аяқтауға тапсырма берді. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Қуаныш Әбуов, 24 кезде Түркістан облысы. Атырауда ұлттық құрылтайдың үшінші отырысы басталды. Келелі кеңестің алғашқы күні 4 сессия өтіп, қатысушылар талқы алаңын қыздырды. Отбасындағы зорлық-зомбылықтан бастап, өнердегі қордалы мәселелерге дейін қаралды. Алғашқы күннің қорытындысы қандай? Әріптесім Бекзат Аманов айтады. Атырау, тасын түртсең тарих сөйлейтін шежірелі аймақ. Ежелден бері талай атақты хан көсемдер дәл осы жерде, бұрынғы Сарайшық қаласында ордасын тіккен. Яғни мұнда тұтас ұлттың тағдыры, қазақтың қордалы мәселелер шешілді. Арада ғасырлар өтті, тәуелсіз Қазақстанның игі жақсылары шежірелі мекенге қайта жиналды. Уақыт өзгергенімен мақсат бұрынғыдай, елдің даму жолын саралау. Бұл ұлттық құрылтайдың үшінші отырысы. Алғашқы күні сала серкелері 4 тақырыпты талқылады. Мәдениет пен руханият, азаматтық қоғам, білім, ғылым және әлеуметтік салаға серпіліс әкелудің жай-жапсары қаралды. Салмақты сарапшылардан оймақты ой түсті. Мәселен, Асқар Жұмаділдаев ғалымдарға берілетін грантты бөлу жүйесін өзгерту керек дейді. Одан бөлек, ғылым академиясының статусын заң жүзінде көтеру маңызды. Егер ұсыныс орындалса, ғылым қазақша сайрап, ғалымдар шенді шекпендінің рейтингін жасайды деп сендірді ол. Жүлі университет ішінен бір университеттің мәртебесі биік қылдық. Ал енді ғылымның ішінен жалғыз ғылым академиясы, сіз мәртебесін биік қылмаса, қазақ ұят болады. Осы бағыттап жұмыс істеп жатырмыз. Әзірше парламентте қаралып жатыр. Қазақ ғылым академиясының статусы автономиялық статус алады. Ол өзі жеке ғылым зерттеу орталықтарын ашу құқығы болады және қазақ тілін ғылым тіліне айналдыру бағытында жұмыс істейтіндей мүддесі болады. Оған қоса министрлер мен әкімдердің рейтингінде анықтау құқығы болады. Саланың кемшіл тұстары министр саясат Нұрбекке де мәлім. Оның айтуынша, бұған дейінгі бас қосулар көп түйткілді тарқатуға сеп берді. Мысалы, былтыр қабылданған 7 жылдық тіл саясаты тұжырымдамасының негізгі бөлімдерін осы құрылтай мүшелері енгізді. Сондықтан ведомство басшысы бұл жолда жақсы ұсыныстан үмітті. Ең көп сын қалған құрылтайдың мүшелері қазіргі таңда біздің басымдылық бағыттарымызды айқындайтын механизм әлсіз. Шын мәнінде де 92 басымдылық бағытпен жұмыс істеп келе жаттық біз. Сондықтан былтыр өте маңызды шешім қабылданды. 6 негізгі басымдылық бағытқа қысқарттық біз. Яғни шешілмей нақты ауыл шаруашылық, қоршаған ортаны қорғау, кен байыту, энергетика, баламалы энергетика содырышты бір нақты 6 бағытпен жұмыс істейтін боламыз. Ел руханиятына арналған сессияда қызу талқымен өтті. Жоғарғы буын өкілдері қазақ киносы келемежге айналды деп комедияға шектеу қоюды талап етті. Ал сала мамандары мұнымен келіспеді. Керісінше, әзіл оспақ кино өнерін дамытуға сеп береді. Енді осыны пайдаланып көрермендер талғамын дұрыс арнаға бұру ғана қалды дейді сала мамандары. 2011 жылы Қазақстан бойынша 8 ақ кинопрокатқа шыққан бір жылда. Ал 2022 жылы 31 фильм, 2023 жылы 65 кино шыққан прокатқа. Кеше ғана статистиканы білдім, осы 2024-тің 2 айдың ішінде қазақ киносы 7 миллиард тауып отыр. Демек біз назар алып тұрған көрерменді дұрыс тәрбиелеп, дұрыс бағытқа жіберуіміз керек. Қазіргі күн тәртібінен түспей тұрған мәселенің бірі отбасындағы зорлық-зомбылық. Құрылтай барысында бұл тақырыпта кеңінен талқыланды. Заңды күшейту, әйел теңдігі мәселесі айтылып, бұл былтырғы құрылтайда да көтерілген, енді биыл да қатысушылар айрықша мән беріп отыр. Зорлық-зомбылық мәселесі бізде, өздеріңіз білесіздер, былтырдан бері қаншама жаңағы парламент мінбетінде де көтерілді, қоғам талқысына да салынды. Бұның барлығында біз заңды шығару арқылы, заңды өзгерту арқылы қазіргі ұлттық құрылтай аясында көтерілген мәселелер осы былтыр көтердік Түркістан қаласында. Биыл заңға өзгерістер енді, заң жаңарды. Ел ішіндегі проблемаларды керісіп емес, келісіп шешу керек. Бұл үшін билік пен бұқараның байланысы тығыз болған жөн. Ермұрат Бапи осылай деп азаматтық қоғамды жетілдіруді ұсынды. Нәтижесіз текетіресті доғару керек дейді мәжіліс депутаты. Билік пен қоғамның арасында тұтастық жөнінде бір әңгімелер көтермекші ойым бар. Қоғамдағы жекелеген
жагдайлар бар. Кебир коом белсенделери кылмыштык жадага акимчилик жадага тартылып жаткан жагдай бар. Осынын баарын биз элегесиз эч кандай бир жаңа текетиресиз шешсек деген менин усустарым бар. Острогда бираз әңгіме көтерілді деп ойлаймын. Ұлттық құрылтай дала демократиясын қайта жаңғыртты. Бағзы заманда парламенттің рөлін атқарған кеңес қазірде мәртебесінен айрылмады. Жиынның жүйесі өзгерді, бірақ түпкі міндеті қаз қалпында. Қара мен ханның, билік пен бұқараның арасындағы көпірді нығайтып тұр. Иә, бұл басқосу жай ұран емес, нақты орындалатын ұсыныстармен салмақты. Себебі айтылған ой қағаз бетіне түседі, яғни қараусыз қалмайды. Хатшылық белсенді жұмыс істейтін болады. Әр төрт секциядағы ұсынылған көтерілген мәселелердің барлығы осы құрылтайдың протоколына енеді. Бірінші күннің нәтижесін біз президентімізге баяндаймыз. Бұл жерде ең бастысы ол секция жұмысы болсын, я болмаса құрылтайдың мүшелерінің барлығы жаңа көтеріліп отқан мәселелердің барлығы біздің назарымыздан тыс қалмайды. Ұлттық құрылтайдың негізгі отырысы ертең президент Қасым Жомарт Тоқаевтың төрағалығымен өтеді. Негізгі мәселелер мен шешімдер сол жиында айтылады. Айтпақшы, биылғы басқосу амал мерекесімен тұспа-тұс келді. Демек, игі жақсылар жыл басында өзара кеңесіп, елдің даму жолын саралап алмақ. Бекзат Аманов, Жандос Битабаров, Дулат Ентебеков, Атыраудан. Ғылыми нәтижелерді өндіріске енгізудің жаңа механизмі керек. Өйткені жылына жүздеген диссертациялар жазылып, кәдеге аспай қалып жатыр. Ұлттық құрылтайдың білім және ғылым секциялық отырысында осындай мәселе көтерілді. Ғалымдардың айтуынша жазылған әр 100 еңбектің 90-ы жан-жақты дәлелденген өндіріске пайдалы жоба. Алайда оларды іске асыру жағы ақсап тұр. Мәселені шешу үшін ғылым саласында соңғы 10 жылда жарияланған зерттеулердің нәтижелерін қарап, қолға алу керек деді жиынға қатысушылар. Қазір парламентте ғылым және ғылыми саясат туралы жаңа заң қабылданып жатыр. Осыған енгізсе болады деп бір мәселені көтердік. Екінші, ғылыми зерттеулерді жаңағы зерттеуші өзі жазып болғаннан кейін оның нәтижелерін қай жерге енгізуге болады. Соны ол нақты көрсетеді. Бұл екі тарап үшін де пайдалы. Сонда бір дұрыс ақиқат жаңағы білімге қол жеткіземіз. Сонда ғана біз практикамен ғылыми білімді бір-бірімен байланыстыра аламыз деген осындай ұсыныс ой айттық. Бүгін Алматыда қатты қар жауып, көктайғақ болды. Ауа райының құбылуына байланысты әуе рейстері уақытша тоқтатылды. Қазір мегаполистегі коммуналдық қызметтер күшейтілген тәртіпте жұмыс істеп жатыр. Қазгидрометтің болжамы бойынша ертең таңғы 4-ке дейін қар аралас жаңбыр жауады. Қардың қалыңдығы шамамен 8-10 сантиметрге дейін жетеді деп болжанды. Осыған байланысты қалада көлік кептелісі артып, такси қызметі қымбаттаған. Қазақстанда созылмалы бүйрек ауруына шалдыққандардың саны артып барады. Егер сырқатты ерте кезеңде анықтап, емделсе, диализге жеткізбеуге болады дейді дәрігерлер. Алматыда өткен ғылыми тәжірибелік конференцияда білікті нефрологтар өзекті мәселелерді талқылап, емдеудің жаңа әдістерімен бөлісті. Мамандардың айтуынша, ауру жылдан жылға жасарып барады. Бұған бірқатар факторлар әсер етеді. Соның ішінде газдалған сусындарды, анальгетиктерді, диеталық қоспаларды пайдалану себеп болып отыр. Қазір 8000-нан астам адам гемодиализге тәуелді. Сондықтан профилактикалық шаралар аурудың алдын алуға көмектеседі дейді мамандар. Бүгінде бүйрек сырқатын емдеуде қолданылатын жаңа препараттар қолданысқа енгізілді. Бүйрек ауруларының алғашқы сатыларын анықтап, сол кісілерге нефропротекциялық ем жүргізіп, сол процесті тоқтатуымыз керек. Ол үшін бүгінгі күнде жаңағы терапиялық жаңа стратегиялық емдер қолданылуда, ондай дәрі-дәрмектер шығуда. Бүгінгі күнде соларды қолдансақ, бұдан да біз жаңағы науқастарды диализге жеткізуге мүмкіндігіміз бар.
Қостанайдағы Алюр зауытында Chevrolet Onix автокөлігінің ұсақ торапты өндірістік желісі іске қосылды. Заманауи технологиялық кешен жыл сайын 30 мың көлік шығарады. Жаңа желінің ашылу салтанатына өнеркәсіп және құрылыс министрі Қанат Шарлафаев, General Motors және Yuz Auto компаниялардың топ менеджерлері қатысты. General Motors компаниясымен бірлескен жобаға 30 миллиард теңгеден астам инвестиция салынды. Мұндай өнеркәсіптік кооперация отандық автоөндірістің дамуына тың серпін бермек. Осы зауытта жұмыс істейтін барлық әріптестерімді бүгінгі маңызды күнмен құттықтағым келеді. Сіздер өз қолдарыңызбен еліміздің индустриалды болашағын қалап жатырсыздар. Біз үшін бұл өндірісті әрі қарай өркендетіп, оны барынша жетілдіру аса маңызды. Авто өндірісті жергіліктендіру мақсатында Алюр зауытында қосалқы бөлшектер өндіретін оқшаулау орталығы салынады. Мұндай кәсіпорын Қазақстанда бұрын-соңды болмаған. Сондай-ақ жоғары деңгейде автоматтандырылған пластик бөлшектердің бояу цехын ашу жоспарда бар. Біз қашанда өндірісті өркендету, кеңейту жолдарын іздейміз. Уз авто, Алюр және General Motors-тың бірлескен инвестициясы мен ерік-жігердің арқасында Қостанайда Chevrolet Onix автокөлігінің ұсақ торапты өндірісі қолға алынды. Бұл табысты серіктестіктің нәтижесі. Жаңа өндірістік кешен робот лазерлік дәнекерлеу жүйесімен жабдықталған. Авто өндірісті автоматтандыру бойынша Алюр зауыты қазір ТМД аумағында көш бастап тұр. Еуразия елдерінің бірінде жоқ лазерлік дәнекерлеуді қолданылатын технология осы біздің Қостанай өңірінде іске қосылып отыр. Бұл өте үлкен қадам. Осы жобаны іске қосудың арқасында жаңа 400-ге жуық жұмыс орындары ашылып отыр. Chevrolet Onix брендінің автокөлік өндірісі жылына 30 мыңға дейін автокөлік шығаруға мүмкіндік береді. Мұндағы мамандардың дені жергілікті автомобиль колледжінің түлектері. Соңғы жылда машина жасау мамандығын таңдаушылардың саны 5 есеге өсіпті. Мағауия Қалиев, Ермек Мұхамедияров, Қостанай 24 кезет. Қазақ-неміс бизнесмендерінің ынтымақтастығы одан әрі нығая түседі. Отандық бизнес өкілдерінен құралған делегация Германияға барып, жергілікті іскерлік қауымдастығы өкілдерімен кездесті. Келіссөздер барысында бірлескен жобаларды жүзеге асыру, кәсіпорындармен байланыс орнату жайы талқыланып, бірқатар келісімге қол қойылды. Неміс кәсіпкерлерінің Қазақстан нарығына деген қызығушылығы өте жоғары. 700-ден астам бірлескен жобаның ел аумағында жемісті жұмыс істеп жатқаны соның айқын дәлелі. Бірақ мемлекеттер мұнымен шектеліп қалмақ емес. Кәсіпорын санын одан әрі көбейтуді көздейді. Осы мақсатта отандық бизнес өкілдерінің делегациясы Германияға барып, жергілікті кәсіпкерлермен кездесті. Басқосуда еліміздің инвестициялық әрі өнеркәсіптік әлеуетін таныстырып, ауқымды жобалар ұсынды. Кездесу барысында бірқатар келісімен меморандумға қол қойылды. Оның ішінде өндірісті дамытуға емес, жұмысшы мамандар даярлау бойынша білім саласын жетілдіру, өзара ынтымақтастық туралы уағдаластықтар бар. Қазақстандық делегация Германияның ірі холдингтерімен ғана емес, ел экономикасының іргетасы саналатын шағын және орта бизнес өкілдерімен де бірқатар келісім шарт жасасты. Олардың арасында елімізде көптен бері еңбек етіп келе жатқан компаниялар бар. Соның бірі былтыр Қостанай облысында құрғақ бие сүтін шығаруды бастаған бірлестік. Өнім неміс технологиясы бойынша жасалады. Біз Сольман Мырзаның компаниясымен бірге 2 жылдан аса уақыт жұмыс істеп келеміз. Бүгін келісімнің екінші кезеңіне қол қойдық. Оған сәйкес биыл бие сүтінен жасалған косметика өндірісін іске қоспақпыз. Бүгінгі келісім Қазақстанмен арадағы жаңа жобамыздың бастауы болды. Біз Германияда шығарылатын өнімдеріміздің бәрін алдағы уақытта Қазақстанда да жасауды жоспарлап отырмыз. Жалпы мен өмір бойы бие сүті өндірісімен айналысып келгендіктен, бұл бағытта Қазақстанның әлеуеті өте зор деп есептеймін. Германиядағы сапар барысында қазақстандық делегация шағын және орта бизнес федералдық одағы басшыларымен де кездесті. Келіссөздер болашақ күні орта тап форум аясында өтті. Оған биыл 5 мыңнан аса компания қатысып жатыр. Көбі өз саласының көшбасшысы. Қазақстан мен Германияның орта бизнес өкілдерінің өзара байланыс орнатуы аса маңызды. Сәуір айының соңында машина жасау кәсіпорындарының өкілдерінен құралған үлкен делегация Қазақстанға барғалы жатыр. Бұл бүгінгі келісімдерді әрі қарай жетілдіре түсуге септігін тигізері сөзсіз. Қазақстан тарапы Германияның ауыл шаруашылығы техникаларына, ноу-хау трансферлеріне қызығушылық танытып отыр. Қазақ делегациясы форумда перспективті кәсіпорындардың стендтерін аралап, тараптар алдағы уақытта да ынтымақтастықты арттыруға бағытталған осындай іс-шараларды жиі өткізіп тұруға келісті.
Ғани Мұқашылы, Әсел Абдықылықова, 24 кезет. Көрісу күні Бельгиядағы Қазақстан елшілігінде тойланды. Мерекелік шараға осы елдегі қазақ диаспорасы мен шетел дипломаттары қатысты. Бельгиядағы тілшіміз Жанат Эрнис жалғастырсын. Бельгиядағы Қазақстанның елшілігінде ежелден келе жатқан Наурыз мейрамының бастауы көрісу күні тойланып жатыр. Осы жақта тұрып жатқан жерлестерімізбен өзге елдің елшілік өкілдері бір шаңырақтың астында бас қосып, бір-бірін мерекемен құттықтауда. Қонақтарға мол дастархан жайылып, халқымыздың салт-дәстүрлері мен әдет-ғұрыптары көрсетілді. Жиналған жұрт адамдардың бір-біріне жақсылық тілеп, қауышатын көрісігіні жайлы жақынырақ танып білді. Абай әндерін тыңдап, домбыраның күбірлеген дауысын естіді. On a commencé par voir un peu c'est tout ce qui Мен алжирлікпін. Бүгін қазақ елімен танысқаныма қуаныштымын. Киіз үйдің безендірілуі ерекше. Сандықтары алжирдегідей, дөңгелек үстелде біздегідей. Бұл Рамазан айында бір-бірімізбен кездесуге керемет мүмкіншілік болды. Қазақстанға бейбітшілік пен бақыт тілеймін. Қонақтар кен шаңырағы астында бауырсақ, жент, қымыз, Наурыз көже сияқты қазақтың ұлттық тағамдарынан дәм татты. Жиналғандар мерекелік шара барысында Қазақстан туралы көптеген қызықты мағлұмат алған. Дарын айтып, алғыстарын жеткізді. Жанат Эрнис, Жомарт Ахметов, 24 кезет, Бельгия, Брюссель. Батыс қазақстандықтар көрісу мерекесін биылда ерекше тойлады. 12 ауданнан келген шаруалар Оралдың орталық алаңында киіз үй тігіп, жиналған жұртқа ұлттық тағамдар ұсынды. Атамекен өнер сарайында тауар өндірушілердің көрме жәрмеңкесі ұйымдастырылды. Ақжайық өңірінде қыстың ызғары әлі қайта қойған жоқ. Дегенмен күннің салқындығына қарамастан мерекеге жиылған көпшіліктің көңіл күйі көтеріңкі. Орталық алаңда этно ауыл бой көтерген, көрісе келген ағайынға төрден орын беріп, ұлттық тағамдар ұсынылды. Жергілікті өнерпаздар ән жырдан шашу шашты. Амал дейді, көрісу дейді, қазақтың жаңа жылы, азып-тазып, қыстан малын асырап шыққан ағайындар, ал ел аман бекен, ағайын аман бекен деп, бірмен бір қыстан аман шыққанына көрісіп, көктемге өздерінше тілек білдіреді барлығына. Көрісу мейрамын биғалифтер жанұясы жыл сайын асыға күтеді. Шығармашыл отбасы әрқашан мерекені толық құрамда қарсы алады. Мерейлі отбасы байқауында облыстың абыройын асырған жанұяда бұл қалыптасқан дәстүр. Осы жолда үйдің үлкендері Қазталып ауданынан арнайы келді. Әрине мерекелік дастарханның басты дәмі Наурыз көже. Оны соғымнан сақтаған сүретін қосып, отанасы Нұржамал апа өз әзірлейді. Жеті түрден жасалады, сүрленген қазы қарта ет, араластырады, сүт, айран, мейіз, әркім өзің қалауынша жеті түрлі, біреулер тоғыз түрліден жасайды. Сондықтан бұл көжеміз деген мына жылдан келесі жылға дайын аман жетейік деп ұрпақтарға, келген қонақтарға ұсынатын көже. Амал немесе көрісу айты Қазақстанның батыс өңірінде ежелден келе жатқан дәстүр. Ғалымдарының пайымдауынша көрісудің шығу төркіні туралы түрлі жорамал бар. Тарихшы Жаңабек Жақсығалиевтің айтуынша, мереке маңғолдар мен тубалықтар өмір сүрген шығыстан келген. 14-ші наурызда маңғолдарда Сағансар деген жаңа жылдық мереке бар екен. Сол кезде оларда Золгох деген дәстүр бар екен. Қазақшаға аударғанда Золгох жолығу дегенді білдіреді. Демек, маңғолдар мен Көне түркі маңғол дәстүрімен байланысты болуы мүмкіндігін бірінші көзқарас. Неге батыс өңірлерде? Өйткені біздер Алтын Орданың кезінде эпицентр болдық. Оралдағы мереке биыл қаланың әр жерінде өтті. Кәсіпкерлер өз өнімін жәрмеңкеге шығарды. Қала тұрғындары мен қонақтар үшін шеберлердің қолынан шыққан бұйымдар көрмесі ұйымдастырылды. Елдос Кәкенов, Альбина Құмарғалиева, Ербол Меңдіғалиев, 24 кезет, Орал. Қызылордада өзге этнос өкілдері Амал мерекесін тойлады. Олар қаладағы ірі ойын-сауық сауда орталығында мерекелік шара ұйымдастырды. Қыстан аман шығып, көктеммен қауышқан жұртшылық көрісу рәсімін жасады. Әжелер ансамблі қатысып, ән жырдан шашу шашты. Этномәдени орталық мүшелері мен мектеп оқушылары орталық келушілеріне өз өнерін көрсетті. Тамыры тереңге бойлаған тағылымы мол дәстүр қайта жаңғырды. Біз қазақ халқының ұлттық әндерін,
Kazak halkının dastırın, sonmen qatar Kazakstan'ın karşanrağın aslında bizben birge ömür sürüp jatkan başka etnis ökülderinde mədiniyetin onların elge degen mahabatın görsetemiz. Amal merekesine oray Almattağı Ortalık Muzeyde Ulu Dalanın Ultuk Dastürleri 2-ci Xalqaralıq Ğılımı Forum aşıldı. Auqımda şarada etnograf ğalımdar, muzey xizmetkerleri Türkü dünyasına ortak tarihi mədini kundulukları nasihattauda özara iskimildarda ortağa saldı. Forum ayasında Kazakstan Ortalık Muzeyinin korundağı besik jinağı alğaş ret körülmen nazarına sunuldu. Forum konaqtarı aldımen 5 körmesini tamaşaladı. Mұнда музей қорындағы әр жылдарда жасалған 15-ке жуық бесік қойылған. Мына бесіктің жасалғанына 120 жыл болыпты. 4 ұрпақтың балалары жатқан деген мәлімет бар. Ол этнографиялық экспедиция барысында Қызылорда өлкесінен әкелінген. Ал кейбірінің жасалған жылы шыққан жері иесі беймәлім. Көрмедегі назар аудартатын көне бесіктердің бірі мына тал бесік Құбаталдан иіліп жасалған. Бір ерекшелігі бұл бесікті жасарда ешқандай шеге қолданылмаған. Талдың жас шыбықтарын иіп, арқамен бекіткен. Зерттеушілердің айтуынша, бесіктің қай кезде жасалған әзірге белгісіз. Бұл бесікті музейдің қорына биыл ғана фотосуретші, саяхатшы Таймас Нұртаев тапсырған. Бесік қазақ үшін қасиетті ұғым. Көшпелі дәуірде баланы алып жүруге ыңғайлы болған бұйым ретінде ғана емес, тәлім-тәрбиенің ұрпақ жалғастығының белгісіне айналған. Бос бесікті тербетпеу, бесікті жабусыз қалдырмау сияқты ырымдар содан қалған дейді ғалымдар. Көрмеде бесіктің шығу тарихының әріде екенін дәлелдейтін жәдігерлер де бар. Дәстүрлі қазақ ортадағы ең көне біздің бесік осы болып табылады. Дегенмен орта ғасырлардағы археологиялық қазбалар барысында Тараз қалашығынан, одан кейін Сарайшық қалашығынан осы бесіктің негізгі құрамдас бөлігі түбектің табылғандығын дәлелдейтін археологиялық материалдарда осы біздің көрмеден өзінің орнын алған. Форумға Ресейден, Түркиядан, Қырғызстаннан келген ғалымдар Наурыз мерекесінің тойлану тарихы, көшпенділер мәдениетіне қатысты зерттеулермен бөлісті. Бүгін көрісу күні басталып, ертең 15-ші Наурыз қайырымдылық күні өз жалғасын табатын болады. Бұл іс-шараға жалпы Қазақстанның көптеген өңірлерінен 70-тен астам музей мамандары қатынасып отыр. Бұл біздің жалпы тарихи мұраларды жинақтайтын да, насихаттайтын да бұл музейлер болғаннан кейін біз алғашқылардың бірі болып мемлекет басшысының Наурызнама шарасын қолға алып, насихаттауды бастап кеттік. Ғылыми форум аясында музейлік тәжірибе алмасу шаралары өтеді. Ал бесік жинағы көрмесі 15-ші сәуірге дейін жалғасады. Гүлжан Көленқызы, Сержан Жұмабаев, 24 кезет, Алматы. Биыл Анадолы тарихында елеулі орны бар Чаннаккале жеңісіне 109 жыл толады. Осыған орай Юнус Эмре атындағы Түрік мәдени орталығы Қазақстандағы Түркия елшілігі мен Қазақстан қарулы күштерінің мемлекеттік әскери тарихи музейі бірлесіп Чаннаккале жеңісі атты фото көрме ұйымдастырды. Тарих толқындарынан сыр шертетін 40-қа жуық фото Түркияның бас қолбасшылық мұрағатынан арнайы алдырылған. Көрме 20 наурызға дейін жалғасады. Айта кетейік, бірінші дүниежүзілік соғыс кезінде Стамбулды басып алуды көздеген Антанта одақтастарына қарсы шайқаста 400 мыңға жуық түрік әскері күш біріктіріп, оның 250 мыңы қаза тапты. Әскери теңіз шайқастарына нәтиже ала алмаған британдық және француздық сарбаздар 1915 жылы 18 наурызда шегінуге мәжбүр болған. Осы жеңістен кейін Анадолыда ұлт азаттық күрес жалғасып, 1923 жылы Мұстафа Кемал Ататүрік басшылығымен Түркия Республикасы құрылды. Vallahi bizim tarihimiz. Бүгінгі көрменің негізі руханиятта. Себебі Қазақстан мен Түркияның қарым-қатынасы тәуелсіздіктен кейін де, оған дейін де өте жылы болған. Ынтымағымыз әрдайым берік, қайғыда да қуанышта да бірге болуға ұмтылдық. Және осы көрме Чаннаккале жеңісін ғана емес, сол соғысты опат болған шейіттерді де ұлықтайды. Солай бүгінгі 14-ші наурыз бен 18-ші наурыздағы еске алу күнін қатар үйлестіріп отырмыз. Түркияның тарихы қазақ халқы үшін қандай маңызды болса, Қазақстан тарихы түріктер үшін де сондай маңызды. Сол себепті осындай көрменің өтуіне мұрындық болып отырмыз. Бұл тарихты біздің білуіміз бәрімізге міндетті. Неге десеңіз, сонау кездері Қазақ газетінде жазған алаш ардақтыларының мынау түрік жұмқұриятының ең соңғы үміті Түркияның да күні бітіп бара жатыр. Түркияның да туы жығылуға жақын қалды деп ерекше бір қынжылыспен жазған мақаласын оқығам. Бірақ осы мүмкін емес тарихта жағдайдың өзі мүмкін қылдырған осы шешуші шайқастың бірі осы Чаннаккале шайқасы. Егер сол кезде Түркияның басына
басындағы жағдай қиын болған кезде, әлде қандай болған жағдайда, бүгінгі күні түрік жалпы түркі елдерінің бас бірігуі туралы айту қиын болған. Сондықтан Түркияның жеңісі біздің түркі жұртының ортақ жеңісі деп айтуға толық негіз бар. Әзірге осы жаңалық күтіңіз.